сәлеметсіздер ме, 4-ші класс оқушылары, бүгінгі видео сабағымызда 5-ші дарбада бастағалы отырмыз, яғни 69-ші беттегі 3-ші тапсырманы орындайтын боламыз. Өзі тақырыбы, я, өзі дегеніміз, яғни ауа райы. Ауа райы біздерде қандай болады? Мұқият тыңдайық. It's snowing. Қар жауып тұр деп айтамыз, я. It's cloudy. Бұлтты күндері, бұлтты болса, it's cloudy деп айтамыз. Күн шуақты болса, it's sunny деп айтамыз. Желді, it's windy. Тұманды, it's foggy. Салқын, it's cold. Ыстық болса, it's hot. Жаңбырлы болса, it's raining деп айтады екеміз. Енді әрі қарай, үшінші тапсырмада, қай сөздер жазғы сәрекет, яғни жазда жасайтын ойындар, немесе swimming, ол жүзуе, some activity. Skiing, бұл шаңғы тебу, я. Шаңғы тебу, a winter activity болады. Surfing, a summer activity. Skating, яғни қанки тебу, a winter activity. Camping, поход. A summer activity and snowboarding, a winter activity болады. Келесі енді біздер оны сөйлемейтіп айту керекпіз. Swimming is usually a summer activity, but skiing is winter activity деп аяқтаймыз, я? Winter activity. Келесі, қараңыздар, енді біздер осының барлығын сөйлемейтіп айту керекпіз. Swimming is usually a summer activity, әдетте жүзу ол жазғы сәрекет, but skiing is winter activity деп жазамыз, я? Яғни, бірақ не тебу, шаңға тебу, ол қысқа сәрекет. Енді біздер мұна төрт сөйлеметті төртеуіне жазу керек бізе. Енді қараңыздар, мына жерде басы көрінбей қалды, я? Яғни, қалай жаздық? Бұл жерде surfing-нен бастадық, я? Surfing is a summer activity, but skating is a winter activity. Surfing ол жазғы сәрекет болса, surfing дегеніміз, яғни тақтайшамен судың бетінде сырғанау, я? Көлдің теңіздің бетінде. Бірақ конки тебу ол қысқа сәрекет етеді. Келесі, camping, поход is a summer activity, яғни жазғы сәрекет, but snowboarding is a winter activity. Snowboard дегеніміз, яғни surfing сияқты, қардың үстінде тақтайшамен зырғанайтын, секретін, яғни сәрекет, я? Міне осылай жаздық.